Күні кеше әнші Руслан Бердіматов арнамыздың тілшілеріне Әсел Сағатоваға ән жазып жатқандығын айтқан болатын. Бұл жаңалықты шығарғаным сол еді, актрисаның өзі арнамызға хабарласып, оның жалған екенін айтты. Өзіне пиар іздеп жүрген композитор ұятты іс жасады. Күні бүгін Русланның өзіне қоңырау шалдық, алайда ұялы телефоны сөндірулі. Осылайша әнші жігіт үсті-үсті жоғалып кетті. Мұндай істен соң шоу-бизнеске оралмайтын да шығар, тіпті мемлекеттен қашып та кетуі мүмкін. Егер екі нұсқамызда сай келмесе, алдағы уақытта жігіттігін танытып, Әселден кешірім сұрайды деп үміттенеміз. Ендеше, Руслан, эфирімізді қарап отырсаң, күтеміз.